Кешке 9-ші арты эфирде Татарстан хабарлары программасының түп шығарылышы студияда Фәнис Камал Хайырлы кеше қазір болашақ тема артурында. Россия һәм чит илләрдән алтын куллы яшьләр Қазанға жиылды. Курсанты знакомятся с местами, приносят свои инструменты. Волскинс Россия. Яш профессионалар чемпионатының финалында аларына нинди сынаулар көтә. Гүлнәс Сәйфетдинова. Хар 10 метр сайын бір шүплек. Дәулет күзәтү органнары хезмәткәрләре юл буйларының чисталыгын тикшерергә чыкты. Алар белән рейдта Рания Абдрахманова катнашты. Дәрвишләр бистәсендәге каберлекләр су астында калган. Такого, что я вот в этом году наблюдаю, это вообще в шоке, это первый раз. Ояныш хәлдә калган зиратны Илдар Сафиуллинда күреп кайтты. Орша урамнарына затлы буланнар койдан килген. Карара, конечно, кызық иде, орша жерлер бетінде. Тегі заправку қырында ерділер алар. Шын маралларыны Айгүл Бәдірдинова да ошатып қарады. Бүгін Қазанда WorldSkills Russia Илкөлем чемпионат башланды. Қазан урамнарында қонақлар көплеге сезіле, ботнада бізге Россияның түрлі түбәкләрінен 1000 қатнашушы да келді. Олар 91 хүнер бойынша ярышалары. Бұл минутларда ярышларыны ресми ашылыш тантанасы тамамланып келе. Оны сәғат ярым дәвамында Нияз Рахман күзетті. Нияз, бұл бәйрәмнің өзіншелігі неде? Рустам Миннеханов қатнашушыларға нәрсе деп мұрәжағат етті. Фәнис, әлбәттә инде Татарстан, Қазан, мондай зур чараларны үткәрү буенча зур тәҗрибәгә бай һәм инде менә бүген биредә старт алган 8-нче WorldSkills буенча Россия беренчелеге дә башкаларына аермалы түгел. Монда исе 1000-дан артык катнашучы биредә Татнефть арена мәйданында төрле төбәкләрдән, төрле регионнардан килгәннәр. Алар һәм инде монда алар башта үзләренең парадлары белән чыктылар, үзләренең әлемнәре белән һәм инде шулай ук монда төрле концерт номерлары даган булды. Инде синең сорауыңа килгәндә, шунысын әйтергә кирәк, Татарстан президенты Рустам Миннеханов үз чыгышында әлбәттә биредә катнашучыларга уңышлар теләде һәм һич шиксез инде ярышлардан соң да кабаттан Қазанга әйләнеп кире килүләрен сорады. Әлегез әле әлеге мизгелләрдә карап үтик. Уверен, что Казань, Казань-Экспо, организации, которые сегодня проводят чемпионат, он пройдет достойно. И, конечно же, чемпионат национальный – это генеральная репетиция, подготовка к чемпионату мира, который пройдет у нас, в Российской Федерации, в нашей столице, городе Казани. Я всех вас поздравляю с прибытием в Казань. Желаю вам приятного пребывания. Шулайық береді әлбәтті федераль министрінің өкілдері қабинде WorldSkills International ұйышмасы президенті Саймон Бартли өз шығышында ісі мұның Россия қар Татарстан үшін шоқты зұр дәреже болғанын осы зықлап өтті. Қабинде ярышларының хүкімдерлері қатта берді қатнашушылар қоршында оң дейтілер бұл оң әлбәтті қазір хүкім бейтуға қойтып қала. Қатнашушылар өзлері ісі күшті ярышларда қатнашырға қан тулы күшлеріне әлбәттә көрәшергә вакыт бирәләр. Әлегез әле катнашучыларны да фикерләре тыңлап узыйк, аларның ярышка әзерлекләре ничек икән. Чемпионата. Мы надеемся на победу, на самом деле. Мы очень долго тренировались. Все-таки дома намного приятнее. Здесь и родители рядом, и другие родственники, друзья. Ожидания у нас самые грандиозные. Все собрались здесь. И это действительно большой шанс показать все свои навыки, научиться чему-то новому. WorldSkills Игемен Даун Тугос, России, Гулян, Ярошларана, Бугуннан, Игемена. Старт впереди, хазырғы уақытта Татнефть аренада концерт программасы дом итан онда мына Мураками түркіміз қатнашушылар үшін шығыш жасайды. Ертеге төп шаралар Қазан Экспо майданында дом итәшек. Ярышларының жүгінішлері дақына шуында старт ол. Әлігі мына шулар мәніз. Рахмет, Нияз, сізділе, сізді бікті көңілі. Турдан-тур эфирда менің коллегам Нияз Рахман иді.
Қатнашушылар инде бүгін ярыш майданларына да барырға үлгірді. Қозан Экспода қойбір компетенциялар бойынша сынаулар инде башланды да. Токырлар, фрезершылар, хам кондитерлар үш орынына басты. Елінің алтын құлы ешлері ярышқан майданы исе Гүлнәс Сәйфетдинова көрді. Тегу машиналары, утюклары да, манекеннар да әзір. Мында мода технологиясы бойынша ярышашақлар. Бұл иң матур компетенцияларының бірсі. Қатнашушылар бүгін ішіне инструктаждан башлай. Қойбір компетенциялар бойынша ішке чемпионат башланғанша ол тұтындылар. Токарь, хам фрезерлар майданы иң шоу-шулысы. Егітлер нәрсе әшлесін, сызымын бүгін ертенгіне көргенлер. Башқалар білен оралашырға да, ердем сұрарға да ярамай. Они абсолютно работа самостоятельно, нет никаких... Олар мүстеқ елішлейм, хаталанырға да хықуқлары юқ. Әгер станок білен проблема болсағына, олар янына келіп бұлышашақлар. Хорошая черта данной компетенции, что очень мало субъективных оценок. Бұл компетенцияның үстінлігі субъектив бая беріп болмай. Нықтығалық білен контроль үлчеу машинасы бая берешек. Олайда ішіні бірінші тәмамлаушылар білен аралашып алдық. Станок здесь поставлен более новый, чем у нас, где тренировался. Как бы было очень мало времени к нему привыкнуть, но все-таки как бы система прослеживается. То есть очень много общего у старого станка и у нового. Әмінамда чемпионатның ең тәмлі компетенциясы бара кондитер іші. Бүгін бірінші смені қатнашушылар ризық әзірлей. Берімдерін өтеу үшін оларға 8 сағат уақыт берілген. Бары тек түшкі ашқа 1 сағатке тоқтап тұралар. Қазір мәселен олар шоколад сыннардан конфет әзірлей. Қатнашушыларға тоныш һәм ұят рецептлар білән эшләргә туры килә. Берім кімгә нишек ләге. Человек должен быть профессионально подготовлен. Қатнашушыларның әзірлігі юғары болырға тиеш. Бұл ризықны бір тапқырда пішіргенлері болмаса да, олар бұйын әлішті ішілеген енді. Әмінді әретіп яруштырушылар. Қазанда WorldSkills майданларында 91 компетенцияда ярышалар. Финалда бірінші тапқыр түрлі ештегі қатнашушылар. Мұнда еш өсімірлерді 50 ештен ұзғанларда болашақ. Әлігі чемпионатта ең яқшы нәтиже көрсетушілерінің енді халықара ярышқа барушы жиылма командаға әлігі мүмкіндігі бар. Оның составын июль айында иғлан етешек біз. Россия қатнашушылары білен бірге шет елдіктерде өзін сынаяшақ. 26 елден 131 кіші. Олар дүния чемпионат алдынан өзлерін сынау үшін ғана келген. Орын үшін күрешмелер. Бұл менің бірінші тапқыр милли чемпионатта қатнашуым. Әлігі ярышлар өзіңді сынарға зор мүмкіндік. WorldSkills Россия финалы дүния чемпионаты алдынан майданы өзіне көре сынау да болып тұра. Тіп ярышлар ертеге башланашақ. Олар Қазан Экспыдан тыш күллиет базаларында да өте. Гүлнәс Сәйфетдинова, Ринат Сафин, Яңа ғасыр каналы. Қазанда август айында ұзашақ іші хүнерлер чемпионатында яңа жиһаздар һәм Корея тәжірибесі қолланылашақ. Бүгін хүкімет йұртында WorldSkills International білен Samsung Electronics компаниясы арасында шул турда келішу де түзілді. Халықара іші хүнерлер чемпионаты ел үшін зор оқиға болашақ деп білдірді президентіміз. Сулда WorldSkills, унда Samsung. Икі вакил келешуға президент қоршында қол қойды. Бірінші қытлау сөздері дауаннан, инглес тілінде. Шыл рауышты Samsung Electronics WorldSkills International-ның генераль партнеры болды. Ол енді 10 ел рәттен чемпионатларға ердем еті. Қызметташы 2 юнелістен тұрашақ біріншісі ұйышма, экран, монитор, телевизор, ноутбук, мобиль жиһаздар білен тәпін етсе, екіншісі Күннек Корея технологиясы білен таныштырашақ. WorldSkills-та қатнашушыларға біз өзіміздің жиһаздарда ішлерге мүмкіндік береміз, айрықша мағлұматты технологиялар юнелішінде. Бұл біздің алда тұрушы түп мақсат. WorldSkills-ның неше қарай ұзашағы енді Қазанда башланған Россия іші хүнерлер чемпионаты көрсетешек. Біз объектінің әзірлігін ғана түгел, мұнда сервисінде үйренеміз. Кіші көзіне көрінуші әйберлер электр энергиясының нешік ішілеуі, шөплерінің нешік тошылайшақларын текшіребіз. WorldSkills-қа әзірлік нешкеліклері қоқында президент білен сөйлештілер республикада санаға жетіштіру үлкесінде сифатлы кадрлар керек. Бұл чемпионат шоңа әтереші. Стандарт WorldSkills – это качество персонала, рабочей силы, которая является одним из таких основных критериев, когда мы работаем с инвесторами. Еші хүнерлер халықара чемпионаты Қазанда 22-сінен 27 августта өтешек. Айзар Шаймарданов, Вадим Ларионов, Яңа ғасыр каналы. Әбіз есе күннің башқа яңалықтары білен дәвам етебіз. Түзіліш қолдықлары үшін мақсус полигон болмау себепле районларда шөпіне қыр ортасына оқ шығарып түгелдері. Мұны төбек операторының өз ішін жеріне жеткіріп башқармауына сылтап болар еді. Тек олар бары тек тұрақ коммуналь қолдықларыны орнаштыру білен ғана шұғылдана. Законда шулай деп жазылған. Түзіліш қолдықларын қоя шаған кіші өзі хал етерге тиіш болып шыға. Мұның нендей нәтижелерге кетіргенін Рани Абдрахманов көріп қайтты. Фотоға
шерелер нинди шубикенлеген ашықлайлар тұрақ коммуналь қолдықлар мы ейсе түзілішні кімі? Бұл кендерей зираты қоршысындағы қойынлық. Мында кем дегенде 10 машина шуб түгілген. Біздің рейдлар ұзырылған еденде, шол рейдлар вақытында, мұна шол сабал кілгені біз тапты генде. Бұл түзіліш Түзіліш қолдықлары шүплігінден ирақ та кетірге тұры келмеді. Міне мұнда тоғын бір шүплікке тап болдық. Мұнысы енді тұрақ коммуналь хұжалық қолдықлары. Көргенігі ше әлігі шүплікке оя киімінден алып, шкафқа қадар шығарып ташылағанлар. Хәм мұнды үйім нәрсаны әлігі юл бойлап қар 10 метр сайын. Ближайший населенный пункт здесь какой? Законсыз шүпліклер Совет районы территориясында. Жетекшілігі айтуынша ол жер шәхси хужалықныкы. Возникновение вот этих стихийных, скажем так, несанкционированных свалок. Мұндай шүпліклерінің барлыққа келуі түбек операторларының әлі биылдан ғана ішлі башлауында да барлық шүпләушілерінің де бірік уақытта тауы бітіріп болмай. Жер хужасы мұны е өзі жерға, е біздің білен келушу түзерге тиеш. Біз келушу негізінде тілесе қойсы шүплікні юққа шығарға әзір. Взять на особый контроль. Табылған законсыз шүпліклеріні өз контролігізге алуыны сұрым. Яқын тире ауылар білен келешу түзірген мекені текшірірге. Болмаса түзірге кенеш етем. Хорошо. Әмінісі М7 трассасының бейік тауыр ойнына қораған үлішім. Береді де түзіліш қолдықларына юлықтық. Люди просто не знают, куда вести строительный мусор. Кишлер түзіліш қолдықларын қой атарға екені білмей. Дебег операторлары мұны закондағы түгелсіздіклер білен алата. Олар бар тек тұрақ коммуналь қолдықлар білен генешли ала. Әбі үтшіншеге ерт алдындағы қырқылған газон кіре, әқырдағысы юқ. Шуңа кіші шүвін шитке шығарап атуны қолайырақ көрем. Бүгін инспекторлар 30 шақырым юл ұзды, 30 шүплік табылды. Рани Абдрахманов, Рәмзил Ғарипов, Яңа ғасыр каналы. Қомшылап мә, тәмілі тіл білен мә, транспорт министрлігі шәхір ара маршрутларда еруші легал болмаған автобус қожаларын закон бойынша әшілерге шақыра. Бұл қоқта реалінің време интернет босмасыннан ұқығыз. Татарстанда кенет суытты, ертегіден біраз жылыта башласа да, алдағы түн шоқты салқын болашақ. Синоптиклар қырау түшешек деп кесете, Татарстан районларында тофрақта температура -1 градусқа қадар жетешек. Қырау ертегеде болыр деп күтілі, күндіз есе 15-17 градус болыр деп фаразлайлар, орны білен яңғыр яуыда ихтимал. Қабірлер ярына күйме білен езіп кірілі Қозанның дәрвиштер бистесіндегі зиратына су босқан мұндай ояныш хәлінің бір қойшанда болғаны юғ еді де жерлі қолық. Яқынларының қабірлерін шестартырға келушілер резин итік білен де кірі алмай. Су инде бірнеше отына тұра, ә зират орны созлықны қатырлета башлады. Озан су һәм Иделдә су кими, ә дәрвишләр бистәсендәге зиратны су баса дип шаң сугамында килүчеләр. Татьяна һәм Ирина Зинкевич һәр елны кар эргәш монда килеп якыннарының каберләрен тәртипкә китерә. Бу ел монда хәлне күреп аптырап калганнар. Такого, что я вот в этом году наблюдаю, это Без мондый хәлне күргәч шок каттык. Бер кайчанда булай булганы юк иде. Әтинең каберенә су үтмәгән үтүен, әнә шул якта минем бер танышымның кабере, анда керерлек тә түгел бит. Су астында калган каберләр янына киме белән барсаңана диләр. Нинди генә карлы кыштан соң да көчле Яңғырлар елса да зиратны бір қойшанда бұлай су басмаған. Я здесь живу 60 лет. Мен бұ яқта 60 жылдан артық яшым. Ел сайын келебіз, тәртіпке кетіребіз. Бұ ескетерлік хәл. Башқа уақытта зираттың ішінәрі кіріп танышларымның қабірін де штартайдық. Әбі иланда кірілік те түгіл. Су яқынша 400 квадрат метр мейданды басқан. Әлігі видеоны біздің тамашашыбыз жіберді. Все, бізде вода. Дәрвишләр бистәсендәге әлеге зиратның ішінәрі кірген сайын суның тереңдеге де ортағына бара. Мұнда зират қылға келушілер тулысынша аптырашта, суның қойдан келіп шығуында түгелгене оңлатып беруші йоқ. Бұл хәлі һәр кім өзінше фаразлай, әлі қор сулары сіңмей, әлі жер астынан су бәріп шыға. Қойбіреулер канализация өткергіші турында да сөйлей. Думали, что вот это снег, но оказалось. Біз мұндай хәліні көргеш қор сулары деп ойладық. Ләкин бұл аңа бірді ұшамаған. Әлі жер астында су өткергіш болып шул үзілді мекен. Зират хакимияті бізге оңлатма беруден бош тартты. Шулай да мұнда бірнеңдей су асты тұрбалары болмауын ескерттілер. Бұл бары тек табиғат қозасы дейлер. Илдар Сафиуллин, Андерсен Тальцев, Яңа ғасыр каналы. Біздің мұрежағаттан соң Қозанның Бошқарма комитеті өкелілері дәрвиштер бестәсі зиратына йол тұтты. Олар бірі де соның қойдан барлыққа келгенін ошықларға жиыны. Әмі бір нәрсені ашанып әйтәлер. Зират астынан бір неді де суыт кәргіш тұрбалары өтмей. Демек мұндағы жер күннер жылқыннан соңына кебешек. Сіз Татарстан хабарлары программасын қорайсыз. Салдағы минутларда. Хәр минут санаулы. Он очень хочет жить, он боится смерти, он действительно боится. Он всегда спрашивает, я не умру, я не умру. Ярослав Сухаров яшау үшін крэше. Оңа нешек ярдам итерге була. Шулпан Қосымова сюжетінде. Орша урамнарына зотлы бұланнар қойдан келген. Қарарға қаншы қызық еді, орша жерлері бітейінде. Тігі заправқы қырында ерділер алар. Шын маралларыны Айгүл Бәдіреддинова да ошатып қарады.
Татарстан белән Төркия арасында хезмәттәшлек тагында ныгый. Бүген Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов төрекләрнең Анадолу Эфес компаниясе җитәкчелеге белән дә очрашты. Аларның Казанда сыра кайнату заводы бар. Очрашуда уртак проектлар булдыру хакында да фикер алыштылар. Хөнәри белем бирүнең сыйфатын үстерү, физик мөмкинлекләре шикелләренә эшкә урнаштыру, хезмәт хакын тоткарлау мәсьәләләре Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов белән Россиянең кеше хуклары буенча вәкаләтле вәкиле Татьяна Москалькова бүген шул хакта сөйләштеләр. Алар хөкүмәт йортында күреште һәм кеше хуклары буенча Россия вәкаләтле вәкилләренең Казанда узган утырыш нәтиҗәсе буенча фикер дә алышты. Эш урынында имгәнгән кешеләр саны буенча Чаллы, Казанны да уздырырга мөмкин. Республикада шул рәвешле зыян күрүчеләр 150 кеше, 30-ы Чаллыдан. Бу хакта бүген автоколада узган эшлекле дүшәмбе киңәшмәсендә дә сөйләштеләр. Татарстанның кеше хуклары буенча вәкаләтле вәкиленә хезмәткә бәйле сораулар еш килә икән. Чаллы халкын социаль мәсьәләләр, мәгариф һәм медицинада хезмәт күрсәтү бурычы, шулай ук өстәмә эш өчен түләмәү, эштән киткәндә акчаны бирә битермәү, хезмәт хакын суңарып түләү кебек мәсьәләләр дә бурычы. Мы еженедельно с прокурором. Без харатнада прокурор белән бу мәсьәләне карыйбыз. Былтыр хезмәт хакын тоткарлаучы 2 генә предприятие бар иде. Хәзер бу тармакта проблема юк, әмма күзәтүне дәвам итәргә кирәк. Татарстан праймериз әзерләнә. Бу якшәмбе, ягъни 26 май көнне 460 сайлау участогында бердәм Россиянең партия эшендә тавыш бирү оештырылачак. Анда теләгән һәркем катнаша ала. Бүген сайлаучыларга биреләчәк бюллетеньнәрне бастыра башладылар. 800 000 дәнә документ әзерләнә. Яртысы бер мандатлы, икенче өлеше бердәм сайлау округлары буенча. Аларның һәммәсенә дә махсус саклык маркасы ябыштырылган. Әлеге бюллетеньнәр республиканың һәр районына җибәреләчәк. Исегезгә төшерәбез, алдан тавыш бирүдә катнашу өчен 231 кандидат теркәлгән. 26 майда өстен чыккан кандидатлар Дәүләт Советы сайлауында катнашачак. Бүген Казанның IT паркында безнең Татарстан дип аталган яшьләр форумы җиңүчеләрен бүләкләделәр. Чараның максаты яшьләрнең республика үсешенә юнәлдерелгән социаль әһәмиятле, инновацион һәм иҗтимагый файдалы фикерләре белән таныштыру. Оештыру комитетына 963 проект килә, 20-се финалга узды. Быел катнашучылар предприятие белән цифрлы технологияләр ярдәмендә идарә итү, юл хәрәкәте куркынычсызлыгының мәгълүмати аналитик системасы турында да уйлана. Җиңүчеләрне Татарстан премьер-министры Алексей Писошин котлады. Мы находимся на лидирующих позициях среди регионов России по направлению, в том числе и государственной и молодежной политики. Сложно завоевать такую позицию, но еще намного сложнее ее удержать, поэтому я прошу не расслабляться. Проект продвижения Себле, мин узем территории Малой Родины, деген площадка да подноштам. В областный проект, ощада булган фермерлар, хам жетиштиру площадкалар орасында туристик маршрутлар. Быелның 1 июленнән инвалид бала тәрбияләүче ата-аналарга ай саен түләнә торган компенсация күләме 10 000 сум булачак. Әлегә ул 5500 генә. Бүген Дәүләт Советында мөмкинлеге шикле балаларның ата-аналары министрлык вәкилләре белән очрашты. Иң борчыган сораулар инвалидларны мәктәптә укыту, балалар бакчаларына урнаштыру, ташламалы рәвештә ипотека алу. Инвалид балалар саны Татарстанда кимеме? 2018 елда авырлы 2000 хатын-кызда яралгының зәгыйф икәне дә ачыклана, әмма аларның 500 генә йөклелекне 1 атналарда үзе. Хәзер бөтен ишеткәнне без оештырабыз инде, карайбыз, 1-2-3 көннән соң резолюцияга чыгарбыз дип уйлыйбыз. Һәр минуты санаулы. Ярослав Сухаревның үсә бара йөрәгенә куелган трансплантант кичерәйгән. Хәзер аны алыштырырга кирәк. 12 яшьлек малайның хәле көннән-көн начарая бара. Аны Германиядә көтәләр, анда дәвалау мөмкинлеге дә бар. Операция өчен 3 миллион 200 мең сум акча кирәк. Ярославның әти-әнисенә мәрхәмәтле кешеләрнең ярдәменә генә ышанырга кала. Сюжет барышында без телефон һәм банк картасы номерларын күрсәтәчәкбез. Я очень люблю математику решать задачи. Ярослав мәктәпкә кергәч күзгә күренеп үзгәрде ди укытучысы. Яхшы билгеләргә генә укый, өйрәткәннәрне тиз тотып ала, пөхтә яза. Беренче класска килгәндә Ярослав сөйләшә дә, яза да, укый да белмейде. Тырышлыгы аркасында хәзер ул яхшы укый. Тугачта Ярославның йөрәге зәгыйф икәне ачыклана. 5 ай тулгач аңа операция ясыйлар. Сабый аны бик авыр кичерә. Ребенок не будет ходить, не будет сидеть. Безгә балагыз йөри дә, сөйләшә дә алмаячак диделәр. Ләкин без бирешмәдек. Тернәкләндерү үзәкләренә бардык. Бала белән һәрвакыт шөгыльләндек һәм аякка бастырдык. 4 ел элек Берлинда йөрәгенә чираттагы операция ясала. Тернәкләнгәннән соң малай тулы канлы тормыш белән яши башлый. Үсеп китә, укырга керә. Безнең балабыз велосипедта йөри башлады. Быел беренче тапкыр тимер аякка басты. Шатланганын күрсәгез. Физкультура белән шөгыльләнергә ярамаса да, малайлар белән футбол уйный.
Лекин ерегіне қойылған трансплантант кішірейген, оны олмаштырыр үшін қобат Германияға барыға керек. Сынға қолмас қайды деп бәргеләне суқрифларға елесі. Уларының хәлі күннен күн нашарая. Операция үшін 3 миллион сумнан ортық оқша керек. Телефон хәм банк картсы номерларын сіз экраннарда көресіз. Что бы чувствовал мать, когда отправляет ребенка спать? Йоқлары ятқан сайын, олым меня, әнеем, менім үлесім келмейді. Мен аңа не депте жауап берге білмейм. Біздің шул қадар оқшабыз йоқ, мәрхаметлік кішілер ердемінен тошламас деп ұшанабыз. Ярославның ең зор қиялы полиция қызметкері болу. Мәктепте де хәр уақыт сыйныф ташларына болышырға тұрша. Әхәзір оның өзіне ердем керек. Шилпан Қасымова, Вадим Иларионов, Яңағасыр каналы. Шоян ТВ каналы Россиянын төп герой есімлі премиясында қотнаша бүгін тауыш берер үшін сұңғы күн әйдегі Шоян ТВ-ға жиңерге біргеліп ердем етек. Мұның үшін Карусель ТВ сайтына кіріп, төп геройлар главный герой баннерын тобырға керек. Аннары 14-ші номерні тобып, онда елінің төп ошышы деп езілген түймеге босырға керек. Шунда Шоян ТВ деп жиығыз, хәм босығыз сойлауды, әр сағат сайын тауыш берге ерай. Бүгін кейін жемағышылік тоналған опера жершесі педагог Мүнира Булатовына зұр құрметлен еске алды. Ол Горки ұрамындағы 17-ші үртті 70 ел ешеген. Мүнира Булатова Тотар операсын юғары көтеріп, Жәлілді Хайет, 6-6 тұғызақ, Бошмағым операсында жихан образыларын бұлдыра. 40 ел опера һәм балет театрында төп башқарушыларының бірсі. Бүгін Қозанда Сибір тракт ұрамында фронтовик шағыр Мұхаммед Садри ешеген юртқада истерлік тоқтасы орнаштырылды. 1945-ші елда Мұхаммед Садри Рейхстагта біз Берлинға жеңуші лер болып барып жеттік деп язып қалдырған көпкене шығыр жинтықлары авторы соғыс жылларында ватан намысы үшін деген фронт газетсында харби хабарши да болған. Әгер де біз бүгін секінде арамыздан кеткен жұбай олы шағыстары бізіне есімдерін ұрамларға қазірінен өзіңіз білесіз аэропорттарға қоябыз бетенде бренд формасында бара ол біздің дірсігін әйткенде. Әгер шуларына қоймасақ, өткен өзім нәзік. Мен шушың үшін ішлейбіз бұл үшілеріне. Ошы қауада қонақларына оркестр сәлемлі ұран бойлап веломарафоншылар Юрий музейде экскурсия қозанда Тұқай ұрамы бәйрәмі ұзды. Сәхнеден шағырының ең популяр шығырларын еңғыраталар, экскурсия ол барушылар әдіп тұрмышында болған ең қызықлы мәғулметлерінігіне жеткірді. Тұқай үйірген юллардан веломарафонда ұйыштырға болғанлар мұндай бәйрәмні ел сайын ұздырған етлілер. Бұл шараны бұйық татар шағыры естелігінде құрмет етіп, вел экскурсия білен өткерге болдық. Мұнда келгеш өзіне бір шол атмосфера туа, шол тарихқа кіріп кетесің. Көбісі қызық сыналар, әмәлбәтті енді мұна шы шығырият елі білен кетірге тұрышалар. Туристларда көп келе, мұна мұндай шараларыны көбірек өткерселер еді, бік әйбәт болар. Бәрен юлбарыс пошы қазір шәһәр урамларында нәрсегіне көрмәссің. Міне, мәселен, бұл күндерде Оршада бұланлар кішілер янына ұқшыққан инстаграм юлдызларына айланып баралар. Олар мұнда қоян келген районға Өгіл Бәдірдинова юлдытты. Міне, олай, шансанша шанбасаң ең. Бірі бұл Орша урамында бұланлар ерей жәйгіне. Міне, бұсы сөкеліп етір әхәлері. Әлігі видео инстаграмда 4000-ге яқын лайк күжиған. Районға юл алдық. Мында бұланларыны шыннан да көргенлер. Тігі заправқы қырында ерділер алар. Алейнарда шында көргәш, мияқ бей қызық еді ол, конечно. Біле дейте интересен, да? Оралаша тұрғаш бұланларының заправкадан ирақ түгіл ұрнашқан шәқси ғужалықта ешегәлінәрі белгілі болды. Вон они стоят, наши красавцы. Міне алар, біздің елдізлар. Күршілер алар білен фотоға түшем. Менде әлбетте, анығыма да бек қызық. Зоопаркта болғаны юқ бетелі. Хужасы келгеш жерлі зоопаркқа біз де кірді. Көп еллар орман хужалығында шіләген шәқси ешмәкәр Илнур Ярулинның бұланлары болып шықты бұ. Алтайдан алып қойтқан. Қырғи жәнлік демессің бізні де яқын кетірді. Биіклігі сыртына қадәргіне 1 метрда 70 сантиметр. Бұл затлы бұлан, марал. Аны Алтайдан алып айталар. Егіті бізге жиді еш. Ең аратқан ризығы пішен қам сұлы дейлер. Шылайда ипіні де. Бек яқшы ашы. Мұнаны бітәріп қарасаңыз, бұл ауырлығы мұның 8-9 килограмм бар. Мүгізләрі 9 килоға яқын ұзынлығы метр ярым. Ана бұлан үшін күрешелер бет. Март айында мүгізіне ташылайлар, ә олар орнына мінәміндей бәрхет сыманлары өсе. Күніне 2,5 сантиметрға бұл жәнліклер орасында рекорд. Татарстан орманларында бүгін 300-ге яқын 40 бұлан бар. Выпущено. Алтай мараларын жиде фермада өршітелер, оларыны республиканың 10 районында көрге мүмкен. Природе. Орға көбікті ұсалар да табиғатта бұл жәнліклер өзәрін яқлы ала. Олар 40, әқалық яныңа шығалар екен, демек, юртта өскенлер.
Илнур Яруллинның биш маралы да нәк шундый қолға иелешкен. Хуже аларны жибермәскә тұрса да, бары бір шығалар Орша урамына. Қызықсыны балалар кірігәлі, кірігәлі да ішігін ашып қалдыралар. Алар енді иелінген, балалар ашаталар, қай вақыт. Антып шығып бітелер де енді. Шығып кірігәлі, бұлай әлі қай кетмейер, шуш келеді жерігер. Мүгізләрі көп шерлерден файда болса да, бұл тіп шығыл түгіл көбірек көңіл рәхәті үшін тұтамды. Келешекте атаған 20 бұлан олып қайту тілегі. Демек, оршалыларыны яңа фотосессиялар күтә. Орша районынан Айгүл Бәдретдинова, Данил Филатов, Яңа ғасыр каналы. Бүгінгі мен шундай хабарлар еді, оңышлар сізге һәм Яңа ғасыр каналында ғана қалыңыз. Ондай фахиш дом жуаннар өздері білген қатын-қызларыны мақтана-мақтана, палячка, еврейка, татар... Запрещай оларыңа бойсыну, мен үшін өлім білен бір. Аборт үстеліне ятырға мен риза түгіл. Шаян ТВ, Домрода, Утазыке, МТС-та 558, цифрлы мультиплекста 26, Таттелекомда 23-ші каналда, үйде, юлда, онлайн режимда. Шаян ТВ, әр қайда. Автоцентр марка Nissan празднует день рождения и объявляет месяц максимальных скидок. Успей забрать свой Nissan на главной распродаже года. Звони 4-5-3-1. ЖК «Акварели» 17 минут от Казани. Современные квартиры, чистовая отделка от 1 200 000. «Акварели», здравствуйте. 248-72-00. Живи ярко, живи в акварелях. Да, японский автомобиль. Да, по цене отечественного. Да, в автоцентре «Марка». Познайте японское качество «Датсун» с максимальной выгодой. Звоните 4-5-3-7. Брекеты за 14 900. 2 недели в городской стоматологии и эксклюзив дент. Дорогие бухгалтеры, 5 июня система «Главбух» приглашает вас на практикум для бухгалтеров. Налоговый контроль, НДФЛ и налог на прибыль в 2019 году. Регистрация на сайте и по телефону. Ждем вас! Только до 1 августа. Лечение катаракты 29 900 рублей. Клиника Кузлер. 295-94-40. Хотите узнать что? Читайте новости в интернет-газете «Реальное время». Хотите знать почему? Читайте аналитику в интернет-газете «Реальное время». Хотите узнать подробности? Читайте эксклюзив в интернет-газете «Реальное время». Новости. Аналитика. Эксклюзив. Реальное время.рф. Для лиц старше 16 лет. Сәлеметсіз, құрметті телевизор қараушылар. Хауа тұрышы шығарылышының иған ішесі жауаплылығы шекленген жамғая Данил Мастер компаниясы. Тез орада Орзан Дәйегі сыйфатлы ош бөлмесі оларға тілейсіз ме? Данил Мастер сіздің тілеклерігізіне шынға шырыр. Қозан шәрі бастан юрамы 23-ші үйірт, телефон 2-167-166. Яндекс погода мәгълүматы бойынша күн якын чыгышта алмашынышан булутлы һава. Республикабызның кайбер районнарында карлы яңгыр явачак, урыны белән туфракка кара үтше. Төн якын чыгышта температура 13 градус. Татарстанның төн ягы Әгерҗе Менделеевскида яуын төшүм ихтималы аз, температура 14 градуска кадәр. Алдагы көннәрдә һава шартлары әлене үзгәрми. Төн якын батыш Орша, Кукмара, Балташта аяз, кояшлы һәм салкын һава торышы көтелә. Көньяк-көн батыш Болгар, Буаш, Апрельдә көн кояшлы булады фаразлы синоптиклар. Татарстанның үзәк районнары Чистай, Әлмәт, Мамадышта алмашынучан болытлы һава. Температура 15 градуска кадәр. Халық сынамышларына ышансақ, әгәр дә 21 май көне туман төшсә, ой ахырына хәтле суық була диләр. Доктор Ос федераль фильтр медицина үзәге авыртусыз һәм операциясыз, умыртқа бағанасы һәм буыннар белән булган проблемаларына хәл итүдә ярдәм итә. 10 ел дәвамында клиника табиблары ярдәмендә Россиянең 10 шәһәрендә 10 меңгә якын очрак операциядан башка ярдәм ителгән. Остеохондроз, бусер, протрузия, умыртқа бағанасы аурулары бик күп қиынлықлар китергә мөмкин. Моннан чыгу юлы бар. Доктор Ост клиниксының заманча технологияләре һәм белгечләре бу проблемаларны авыртусыз һәм операциясыз хәл итәргә ярдәм итәчәк. Доктор Остка язлыгыз. Вы постоянно смотрите в монитор. В глазах песок и жжение. Инновационный комплекс «Оптимак» защитит сетчатку глаза от вредного излучения. «Оптимак. Смотри на мир легко». Хава тұрышы шығарылышының иған ішесі Биотек компаниясы түркімінің көзін соқлау һәм яқшырту үшін бұлтырылған Оптимак инновацион комплексы. Оптимак дүнияға жеңіл қора.
Башкалабыз Козанда күн ояз һәм кояшлы булачак. Температура 17 градуска кадәр. Төньяк көнбатыштан урташа тизлектә җил. Атмосфера басымы тергемеш баганасының 757 миллиметрын тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 30%. Көндезге сәгатьләрдә магнитолы көтелә. Green Truck комплексы яңа үйләрне сату стартын игълан итә. Фатирлар фин төзүчеләреннән Совет районы Хокук академиясе тукталышында. Яңа сатып алучыларга махсус тәкъдимнәр каралган. Белешмәләр өчен телефон 233-0303. ЖК «Грин» приглашает на открытие продаж третьего дома. Вас ждут угощения, развлечения и выгодные предложения. 25 мая в 10 утра на архитектора Гайнудинова, 26. Телефон в Казани 233-03-03.